Қаржы министрі байлыққа салық салуға асықпайды. Министр Ерлан Жамубаев қазіргі салықтың өзі дифференциалды түрде салынады. Табысының 10% ұсталады, сондықтан байлық деген қанша соммадан басталатынын анықтап алу керек дейді. Еске сала кетейік, бұған дейін сенатор Мұрат Бақтиярұлы зәулім үйлері барлар, қымбат көлік мінгендер, жеке ұшақ, яхта ұстаған қалталыларға салынатын салықты көбейту қажет деген ұсынысын алға тартқан еді. Жалпы зәулім үйлері бар қымбат көлік мінгендер, жеке ұшақ, яхта ұстаған қалталыларға салынатын салықты көбейту қажет деген ұсыныс бірнеше жылдан бері айтылып келеді. Осыдан бір ай бұрын сенатор Мұрат Бақтиярұлы сән салтанатқа салық салу туралы ұсынысын тағы да көтерген еді. Сол кезде қаржы вице-министрі Марат Сұлтанғазиев үкімет байлыққа салық салу мәселесін қарастырып жатыр деді. Вице-министр бұл жолғы салық кодексінен көрініс таппаған байлыққа салынатын салық мәселесін келесі жылдан бастап енгізуі мүмкін деген жауап айтқанды. Ал бүгін мәжілісте қаржы министріне осы сұрақты тағы да қойған едік. Министр қалталыларға салық салуға асықпайтын сияқты. Қазіргі жалпы шкаланың өзінде, салықтың шкаласында көрсетілген, яғни кім көп алса, соған байланысты салықты көп төлейді. Ал енді одан да көп төлеу жаңағы ұсынысын оны қарастыру керек. Ол қандай мөлшерде төлеу керек, сосын қай кезден бастап байлық деп санау керек біз. Қай кезден бастап байлық деп санамау керек біз оны енді. Оны ешкім айта алмайды ғой, қазір осы тұрған ешқайсы айта алмайды. Байлық деген ол қанша сомадан басталады, мысалы жалақысы қаншадан басталады. Көлік салығы да қазақстандықтарды толғандыратын мәселе. Кейбіреулер ұрланған немесе мүлдем жүрмей тұрған көлік үшін, я болмаса сенімхатпен сатқан автокөлік үшін салық төлеуге мәжбүр. Депутаттар бұл орайда салықты көлікке емес, пайдаланған жанар жағармайға салуға жет дейді. Азаматтардың өздері төлемей жүргендері бар. Жаңасы айтқан бұзық көлік, болмаса жалпы апатқа ұшырап қирап жатқан көліктер бар. Осы көлік салығын бірінші рет ұсыныс болған еді, жаңағы жанар жағармайға өткізу деген. Осы жерде жанар жағармайға өтетін болса, көп проблемадан біз айырылар едік. Алайда министр көлік салығын қозғағыштың көлеміне қарай төлеу әлдеқайда әділетті деп отыр. Біраз адамдар өзінің напақасын автокөлік жүргізу арқылы тауып отыр. Таксилер бар, басқа да алыс сапарларға шығатын көліктер бар, сосын жүк тасымалдайтын көліктер бар. Яғни оларға бірден ауыртпалық бірден өсіп кетеді. Қазір бұл мәселені көтерудің ертерек деп ойлаймын. Сонда қаржы министрі қайтыс болып кеткен, шетелге көшіп кеткен азаматтардың көлігіне 60-70 жылдары шығарылған автокөліктерге немесе жол апатына түсіп жарамайтын көліктерге рақымшылық жасалып, салықтан босату қарастырылып жатыр дейді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.